Өмірде ата-анамыздан артық кім бар? Олардың үмітін ақтау біздің парызымыз. Алдыңғы жылы Әлекеңнің әкесіне, менің қайнатама су жаңа көлік мінгізген едік. Бұл жылы менің ата-анамның кезегі. Біз папа-маманы алдадық, автосалонның жарнамасына түсеміз, келіңіздер, әдемі киініп келіңіздер деп. Они сейчас едут и ничего не подозревают. Негізі бүгін ешқандай жарнама түсіруге біз келген жоқпыз. Біз енді біраз уақыттан бері армандап жүрген дүниемізді іске асырмай